Саламатсыздар ма? Здравствуйте! Hello! Мен Жамбыл облысы Тұрар Рысқұлов ауданы балалар мен жасөспірімдерге арналған туризм және өлкетану орталығы жас өлкетанушы үйірмесінің оқушысы Ақылбек Сұлтан аудандық веб-видео байқауына қашықтықтан қатысамын. Менің туған өлкем Жамбыл облысы Тұрар Рысқұлов ауданы. Біздің жақын болашағымыз үшін, елі мен жері үшін күрескен сол жолда жанын пида еткен батырларымызды елімізге өз үлесін қосып жүрген спорт саңлақтарын біз әр қашан құрметтейміз, ұмытпаймыз. Менің өлкемнен шыққан батыр спортшылар аз емес. Барлығының өзіндік ерлігі, еңбегі бар. Жеңістеріне куәміз. Солардың ішінде қазақ елін әлемге танытқан спортшымыз Қазақстан Республикасының бокстан еңбек сіңірген спорт шебері Ермахан Сағиұлы Ибраимов. Ермахан Ибраимов 1978 жылы 1 қаңтарда Жамбыл облысы Тұрар Рысқұлов ауданы Тельман ауылында дүниеге келген. 1979 жылы Макаренко атындағы мектеп интернатына барып, 1984 жылы бокс әліппесімен алғаш рет танысады. Алғашқы бапкері Бақшар Қарсыбаев. Ермахан Ибраимовтың ең үлкен жетістігі Сидней олимпиадасы. 2007 жылдан бастап республикалық бокстан олимпиадаға даярлау орталығының бас директоры. Өлкемізде Ермахан Сағиұлы Ибраимов атындағы спорт мектебі бар. Бұл мектептің шәкірттерге қойылатын талаптары, тәрбиелік бағыттары ерекше. Спорт мектебінің көп деген мықты жеңімпаз спортшылары шыққан. Қазірде өлкеміздің тумалары Ермахан Ибраимов, Елдос Сметов, Ақжүрек Таңатаров сияқты чемпиондарды үлгі ете отырып, болашақ чемпиондар тәрбиеленуде. Елімізге, өлкемізге өз үлесін қосқан сын сағатта қазақ қана қалғанша жаумен күресіп жеңіс сыйлаған спортшыларымызды, батырларымызды, еліміздің көк туын әлемге танытқан спортшыларымызды әрдайым естен шығармай құрметтеу міндетіміз деп білемін. Назарларыңызға рахмет. Спасибо за внимание. Thank you for attention.